Selam isterim arkadaşlar, kaldarınız kalay? Bugün bir 15 minutke keşik bal, teknikal akawluklarga baylanıstı. Kaldarınız kalay? Hazır Allah buyursa 1 minutta bastayımız. Selametler kaldarınız kalay, onda bastayık bugünkü tikeli eferimizge. Teknikal akawluklarga baylanıştı bir 10-15 minut keşik baldık, renjimeñizder. Selametler kaldarınız kalay? Bugünkü takırımız Alla buyursa trapesiya takırı dep aytkanbız, Alla buyursa mine trapesiya takırın Alla buyursa bastap ketik. Kaldarınız kalay? Kual test tapsırgan äriptesterimiz bar ma? Kalay kual testteriñiz kalay bolup jatır? Bugün trapesiya tuuralı toktalıp ketetin bolamız. Trapesiyada nelerde köñül bölü kerek? Birinci 10 türlü bağana aytıp ketkem, sizlerge 10 türlü kasiyet tuuralı toktalıp keteyin. Jaksı, onda bastayık tikeli eferimizdi. Jaksı, onda biz aldında uç burçtan bastap tüsündürgen bolatımız. Uç burç tuuralı biraz aytılıp ötkemiz. Alla buyursa bugün trapesiyanı bastayımız. Trapesiyanın özü kandai kasiyeti var edi? Karama karşı kabırgalar paralel bolatın 4 burçtu biz ne deyip aytıp şek? Trapesiya deyip aytamız. Kalgan ekeu kandai bolu kerek eken? Paralel bolmaytın. Trapesiya deyip ataydı eken biz. Onda trapesiya tuuralı tuura osu kesit kitabımızda 10 türlü kasiyetin aytıp ketetin bolamız. Jaksı, onda birinciden bastayık. Kaldarınız kalay? Jaksı, onda trapesiya tuuralı bastap keteyik. Jene bir 15 esep ala büyüsö körüp ketetin bolamız. Jaksı, onda bastayık trapesiya tuuralı. Birinci trapesiyada neleri köngül bölü kerek? Trapesiyanın öz kasiyetin bildik. Birinci dep men aşıp jazıp otırayın. Birinci kasiyeti bizde trapesiyada irgeles burçtarının kosunusu kandai bolat eken? Bir jağında irgeles burçtarının kosunusu 180 gradisti beredi eken. Yani bizge bir trapesiya satın basak, trapesiyanın özüne karama karşı kabırgalar paralel bolatın. Kalgan ekeu paralel bolmaytın 4 burçtu biz aytadı ekenbiz. A, B, S, D dep alayık. Bul jerde alfa burç, beta burç deyik. Ya A, B dep ala bersek de bolat. Onda burç A bir jak burç bu. Bir jak kabırgasındagı eki burçtun kosunusu ar kaşan 180 gradis bolat eken. Bul bizde birinci kasiyette bolayıkşı. Burçsu kosulgan burçtu teng 180 gradis dep alsak bolat. Себеби энди мен түшүндүрүп кетейин, үткөнү бизде параллель түзүүдө үчүнчү бир түзүк куятын болсо ички айкыш бурчтар өзү 180, ягъни так мына бизде бир трапесия деп алатын болсок, трапесиянын созунусун алатын болсок, караңыздар, мына альфа бурч болатын болсо, мына жер бета болатын болсо, онда мына альфа болсо, мына жерде эмне деген сөз? Альфа. Себеби ички айкыш бурчтар өз ара тең. Сонда альфа кошулган бета канча болот? 180 градус деп алат экенбиз. Туура сол сыяктуу. Bir jağındağı irgeles burçların kosunusu 180 gradis eken. Esep barısında da koldanatın bolamız. Bul bizde birinci bolup esepteliniyor eken. Onda kelesi ekincisini körek. Waktımız kişigen jarak bolup bara jatır. Buyursa endi ekincisini bastap keteyik. Ekinci kasiyetin bastayık. Onda ekincisinde bizde nelerge köngül bölü kerek. Ekincisinde bizde biz keşe aytıp ketkenbiz. Kanday ortalar berdik? Arifmetikalık orta, геометриялык орта, гармоникалык орта, квадраттык орта деген орталарыбыз бар. Сәлеметсіздер ме? Жаңадан қосып жатқаны әріптестер. Онда бірінші трапезияның орта сызығы дегеннен тоқталайық, яғни арифметикалық орта десек те болады. Екіншісі онда қандай екен? Арифметикалық орта, яғни орта сызығы деп алушы қой, орта сызығын қалай табушы қой? Арифметикалық орта немесе орта сызығы. Егер трапезия берілсе, түсіндіріп кетейін мен сіздерге. A, B, S, D trapesiya berildi. Tura orta sızığı degeniz tura kabırgaların ortasını tutasır diye. Tura ol orta sızığı el men örnektöytün bolsa bul arifmetikalık orta deyip ataydı ekenbiz. A kosulgan B bölüngen 2. Arifmetikalık orta bolup esepteliniyor. Bul bizde ekinci arifmetikalık orta. Endi üçüncü bulu kerek bizde arifmetikalık orta degen tüsünüktü boldu ya, әріптестер.
Энди трапециянын табандарына арифметикалык орто дегенде түшүндүрүп кеттик. Арифметикалык бир биринчи касиети эмне? Орталарын айтып кетебиз. Биринчибиз силерге айтып кеттик. Бурчта буйрук кабыргасын эргелеш бурчтардын косунусу 180 болсо, экинчиси L дегенimiz бизде арифметикалык орто. Ортосуз арифметикалык деп жазып коёк. Арифметикалык орто. Арифметикалык орто болду. Энди үчүнчүсүнө бизде кандай ортодор бар? Үчүнчүсү трапециянын табандарына параллел болатын жана аны эки тең шамал трапецияга бөлөтүн кесиндинин узундугун квадраттык орто деп атайбыз дейди. Яны туура осу менен окусас. Туура осу менен окусас. Яны А, Б, С деп алайык табандарын биз жана А жана Б деп алдык. Туура А деп баз деп алайык. Энди туура ошол жактан ортосу деп айткан жок. Туура орто табандарына табандарына параллел кесинде жүргүзгөн дейди. Еп деген кесинде жүргүзүлдү дейди. Осу эки ауданга бөлөт дейди. С1 жана С2 ауданга бөлсө, осу эки аудан тең болсо дейди. С1 тең С2 болатын болсо, осу Ептин узундугу бизде Ептин. Осу узундугу бизде А квадрат кошулган Б квадрат бөлүнгөн 2ни биз түбүрдөн чыгарганга тең. Бул бизде квадраттык орто деп аталады экен. Азыр бул формуламыз кайдан чыккан түшүндүрүп кететин болабыз. Сонда бул бизде кандай орто экен? Биринчисин түшүндүрдүк. Ол бизде арифметикалык орто болсо, бул бизде квадраттык орто экен. Онун эсептерде шартында булай берип жатат силерге. Табандарына параллел эеп кесиндиси жүргүзүлүп дейин эмесе, эеп кесинди жүргүзүлдү. Ол осы трапецияны эки трапецияга бөлдү. Осы эки трапецияның аудандары тең болса, онда осы эеп кесиндисинин узундугун тап деп жатады. Онда осы туура квадраттык ортага саласыздар. Буну не деп айтат экенбиз? Квадраттык орто деп атайбыз мине. Квадраттык орто. Квадраттык орто, арифметикалык орто кетти, квадраттык орто. Энди бизде бар гармоникалык орто деген бар. Сосын кейин бизде геометриялык орто деген бар. Сонда бизде бул экинчи, үчүнчү касиети болду, арифтестер түшүнтү. Арифметикалык орто бул квадраттык орто. Анда келеси эсепке өтөйүк. Келеси формуламызга бул үчүнчүсү болот экен. Квалтесин тапшыратын арифтестерибизге кичинтай болсо да көмөк. Үчүнчүсү кетти, энди төртүнчүсүн баштайык. Бизде төртүнчүсүндө кандай орто болот? Төртүнчүсүндө бизде жаңы айтып кеткем квадраттык орто. Квадраттык ортону айтты. Энди биз геометриялык орто дейди. Яғни ода бізде тура трапеция беріледі. Трапеция берілетін болса А, Б, С деп алайық. Тура жаңа енді еп кесіндісі өткізіледі еп. Бірақ бұл жерде геометриялық ортасын тап деп келеді. Геометриялық ортасын білеміз. Екі санның геометриялық ортасын қалай табу керек? Мысалы геометриялық прогрессия деп айтса да өздеріңіз түсініп отырып тұрады. 2, 4, 8, 16, 32 деген сияқты. Ортасын табу үшін екеуін көбейтіп неге аламыз? Түбірге аламыз. Тура сол сияқты бұл жерден алады екенбіз. Тура осы есеп сияқты бұл геометриялық ортаны тап десе, геометриялық ортасы не болады бізде? Жас мамандарымызға кішкене түсінікті болсын. Бұл геометриялық ортасын тап десе, еп деген түбір астында АБ деп алады екенбіз. Екі табандарын көбейтіп түбір астына шығарамыз. Бұны қандай береді? Мысалмен айтады, трапецияның табандары А және Б немесе сандармен береді да. Геометриялық ортасын табыңыз деп келеді. Табандарына параллель болатын еп кесіндісі, яғни геометриялық ортасын тап келеді. Бұл қандай орта екен? Геометриялық орта. Түсінді ма? Геометриялық орта. Геометриялық орта деп аласыздар. Бұл геометриялық орта болды. Енді келесі бір ортамыз бар. Тура осыған ұқсайды, айырмасын түсініп алсын деп атқанымыз ғой, жас мамандарға кішкентай болса да. Енді келесі А, Б, С да. Бұл гармоникалық орта деп аталады. Бұда тура табанына параллель. Ол гармоникалық орта дегеніміз не? Гармоникалық орта дегеніміз бізде көбінде диагоналдарының қиылысу нүктесі арқылы өтетін. Диагоналдарының міне қиылысу нүктесі арқылы өтетін табанына параллель болатын кесіндінің ұзындығын айтамыз. Еп гармоникалық орта бұл. Гармоникалық орта трапецияда қолданатын. Гармоникалық ортасын тап деп жазса қандай орта деп қалмаңыздар әріптестер. Бұны табу формуласы 2 АБ А қосылған Б. Жас мамандарға жаңа квалтесін тапсырғандарға кішкентай көмек болсын деп жатырмыз. Бұл қандай екен? Гармоникалық орта. Түсінікті болды ма? Гармоникалық орта.
гармоникалык орта. Сонда неше орта түшүндүрүп кеттик бизде? Биринчи арифметикалык орта, квадраттык орта, геометриялык орта жана гармоникалык ортасын тап деген мына трапецияда осы 5 4-өүн түшүндүрүп кеттик. Сонун жалпы 5-эү болады. Аха, енді Алла бұйырса, осыны тағы жалғастыратын боламыз. Мен дауысым естіліп тұр ма, әріптестер? Бұйырса, онда келесіне өтейік. Бұл біз сіздерге қазір кішкентай болса да пайдасы тисін деген мақсаттармен формуланы бір рет қайталап өтуді жөн көріп жатырмыз. Бұл бізде енді есепте қолданылатын формаларымыз екен. Жақсы. Енді тағы да бір жас мамандарымызға айтып кететін нәрсе, бір алтыншысы деп алайық. Егер де дейді, теңберге 3-тей трапеция ысылатын болса, ол қандай трапеция болады дейді? Қандай трапеция? Чеңберге 3-тей трапеция ысылды десе, ол міндетті түрде қандай трапеция болады? Тең бүйірлі трапеция болады. Егер тең бүйірлі болмаса, чеңберге 3-тей трапеция ысылмайды. Сондықтан оның шарты қандай екен? Тең бүйірлі болуы шарт. Тең бүйірлі болса ғана чеңберге 3-тей ысылады. Бұл жас мамандарға айтып есепті қолданып кететін, есептерді кезігіп жаса қолданатын болады. Енді төртінші, егер енді тағы да бір ортасы, тағы бір есеп көрсетейік. Егер аудандардың қатынасы берілсе, А, Б, С, Д деп берілсін. Және де бізде ЕЕП кесіндісі берілсін. ЕЕП. ЕЕП кесіндісі 2 ауданға бөлді. Байқадыңдар ма? 2 ауданға бөлді. 2 ауданға бөлді. Бұл жерде аудандардың қатынасын былай алайық. Біз А, Е, Еп деп алайық. Мен сіздерге тура формула кітаптағыдай қып тура түсіндіріп беремін. Аудандардың қатынасы берілді. S1, S2 деп алайық. S1-дің S2-ге қатынасы N-ның M-ға қатынасы деп берілсін. Бізге S1-дің M-ның N-ға деп алайықшы, жарайды. M-ның N-ға қатынасы деп берілсін. Сіздерге түсіндіріп кетейін. Қазір есепте қолданатын боламыз арасында. M-нің 2 ауданның қатынасы M-нің N-ға қатынасы дейді. Және табандары берілсе, табандар AB деп берілсе, ЕЕП кесіндісінің ұзындығын табу формуласы екен. Бұл тек қана бізге аудандар қатынасы берілсе. Мысалы, былай айтады, трапецияның табандарына параллель ЕЕП кесіндісі жүргізілді. Ол екі трапецияға бөлді. Оның аудандары қатынасы 5-тің 3-ке деген сияқты қатынастар берілсе және табандар берілетін болса, бізге нені тап дейді? Осы ЕЕП кесіндісінің ұзындығын табыңыз десе, тура осы формуланы қолданасыздар. NA квадрат қосылған MB квадрат бөлімде N қосылған M деген осы формуланы тура қолданатын боламыз. Бұл бізде сіздерге көрсететін 7-сі екен. Түсінікті болды ма? Енді 8-сіне өтейік. Квадраттық ортаның барын түсіндірдім. Енді келесіне өтсек бола ма? Бұл 7-сі деп алайық. Енді келесі. Бұл сіздерге кішкентай болса да пайдасы тисін деген мақсаттармен түсіндіріп жатырмыз. Аха, дауысым жақсы естіліп тұр ғой, әріптестер. Онда келесіне өтейік. Егер мынандай шарт беріп жаса тағы да. Егер де трапецияға дейді, мынау ABCD трапециясы деп алайық. ABCD. ABCD трапециясында дейді. ABCD трапециясында. Диагоналдар бір-біріне перпендикуляр болса дейді. Диагоналдар бір-біріне 90 градус жасаса. D1 перпендикуляр D2. Иә, диагоналдар қандай дейді? Бір-біріне 90 градус жасайтын болса, онда аудан табу формуласы бізді h квадрат деп алсаңыздар болады дейді. Шарты былай екен. Екі шарты орында болу керек. Екеуі қандай болу керек? Тең бүйірлі болу керек. А мен С-ді тең болу керек. Диагоналдар бір-бірімен перпендикуляр болатын болса, аудан h квадрат деп жаза салуға болады. Бұл есептен де кішкене тез шығаруға мүмкіндік деп жатқанымыз ғой. Себебі былай айтыла салады, трапецияның диагоналдары бір-біріне перпендикуляр, тең бүйірлі трапеция деп айтылады. Енді ол биіктігі 7 десе, ауданы қанша болады? 49 деп ала саласыздар 7-нің квадраты. Осы формула бізде тағы да кішкене түсіндіріп жібереміз. Геометриялық орта барлығын түсіндірдік. Онда келесіне өтейік. Бұл бізде 8-сі. Иә, біз білуге тиісті. Тура осыларға қоятын болсақ, есептеріміз бізге оңай шығады. Келесіне өтейік. Онда бұл 8-сі болса, келесі 9-сы. 9-сы былай екен. Егер де шеңберге сырттай сызылған трапеция дейді. Трапеция шеңбер сызылған болса, С-ді бүйір қабырғасы дейді. Яғни былай түсіндіріп кетейінші. Егер осы трапецияға шеңбер іштей сызылатын болса, қандай трапеция болса, теңбер іштей сызылатын болса, міне. Шеңбер іштей сызылды ғой. А,
BSD деп алайық. Шеңберіште сызылды қазы тура есепті қолданамыз осыларды. Яғни былай айтады, трапеция шеңберіште сызылған сызы бүйір қабырғасы центрінен тік бұрышпен көрінеді дейді. Бас сайын центрмен есептегенде бұл бүйір жағы әр қашан 90 градуспен көрінеді екен. Бас сайын. Естеріңізде болсын, бір шеңбер, егер трапецияға шеңберіште сызылды десем, мына қараңыздар, трапецияға шеңбер сызылды, бүйір жағы деп айтылатын болса, міне, іште сызылды А, BSD деп алдық. Онда AB бүйір жағы центрмен қандай бұрышпен көрінеді десе, қандай екен? 90 градустық бұрышпен көрінеді. Бұл бізде 9-шысы болды. Онда 10-сын көрсетіп жіберейік. Түсінікті болды ғой, 90 градуспен көрінеді екен. Жақсы, енді келесіге өтейік. Келесі, егер трапецияның диагоналдары үшбұрышты 4 ауданға бөлсе дейді. 10-шысы. Егер трапецияның диагоналдары, мысалмен айтайық, А, Б, С, Д диагоналдары бұны 4-ке бөлсе. Яғни 4-ке бөлсе десек, онда былай алайық. Бұл жер S1 аудан, S2 аудан, S3 аудан, S4 аудан деп 4 ауданға бөлетін болса дейді. Және осы 10 нүктесі бізге S1 мен S2 ауданы беретін болса, жалпы ауданды табу формуласы дейді. S1, S2 біз үшін берілді мәлімет. Мысалы S1-нің ауданы 9, мысалы айтылады S1-нің ауданы 4, S2-нің ауданы 9 деп осы екеуінің ауданы беріліп жатса, S1, S2-нің ауданы берілсе. Онда жалпы аудан табу формуласы бізде мынандай болады екен. Түбір астында S1 қосылған түбір астында S2-нің квадраты деп табуға болады. Бұған бір мысал келтірейікші, жаңа көрсетіп өттік. 4 және неше деп берілді? Бізге былай айтылады, берілсінде трапеция берілді дейді. Яғни трапеция жазайық. А, Б, С, Д трапециясы берілді. Трапециясында бізде диагоналдарын қиылысу нүктесінде Б, О, үшбұрышының ауданы 4 деп берілсе, және А, О, үшбұрышының ауданы 9 десе, әкелімізді орнына қоя саламыз. Аудан дегеніміз тең болады екен. Жақсы ашамыз, 4-ті қоямын. 4-ті не шығады? 2 шығады. 9'u koyalım. 9'dan 3 çıkardı. Kvadratı sonunda cevabı trapezin avdanı 25 buladı. 2 3'ün kvadratı 25 eken. Bu 10 kasiyetini caksılap bilip alsanızlar yetkilikti. Caksı onda hesaplarımızda bastayık. Ya. Әріптестерім, не біздің формула кітабымызда тура осы 10 ашып тұрып, сызбасымен тұрып жазылған. Бұл бізде формула кітабымыз. Көрдіңіздер ме? Біз көрсеткіштекте тура осы кітаптарымызбен, тура осы формулаларымызбен ғана өткізетін боламыз. Гармоникалық орта деген бар. Енді мен кішкене сөзімнен қателік кетіп жасай, ренжімегейсіздер. Кішкене қытай тіліндегі көбірек оқығанмын, сол себепті кішкене қателік кетіп жатуы мүмкін. Жақсы, әріптестер, бұл бізде формула кітабы. Осының ішінде бүкіл қасиет ашып тұрып жазылған, сіздерге пайдалы. Енді Алла бұйырса, біз осы геометрия кітабымыз, міне көрдіңіздер ме? Геометрия тесте көп кеп жатыр дегеннен осы геометрия кітабынан талқылағанды жөн көріп отырмыз. Бұл бізде тура курс, әріптестер, қалай өтеді курс, қалай өтеді деп сұрап жатады, бірақ осы кітаппен как положено тура тақтада тұрғандай қып өткіземіз. Онда трапецияға қатысты есептерді көре бастайық. Әріптестер, жақсы көрініп тұр ма? Қатып қалып жатқан жоқ па? Әріптестеріміз қатып қалды деп жатыр. Гармоникалық ортаға келгенде қатып қалды дейді. Әріптестер, сіздерде қалай көрініп тұр? Жақсы көрініп тұр ма? Менде жақсы көрініп тұр. Сіздерде қалай көрініп тұр? Тұнық көрініп тұр ма? Әріптестер, айтсаңыз, нормально көрініп, жақсы көрініп тұр ғой, иә? Бүгін кішкене техникалық ақаулықтарға байланысты кішкене тұнықталмай жатқан болуы мүмкін. Қазір жақсы көрініп тұр ғой, әріптестер. Иә, жақсы ғой, рахмет. Онда есепті бастай берейік па? Осы кітабымыздан Алла бұйырса есебімізді бастай берейік. Трапецияға қатысты. Бұйырса онда бастайық. Трапециямызда қандай мәселелер қозғау керек екен. Трапецияны санап отырып Алла бұйырса 15 есеп көріп кететін боламыз. Тура жаңағы формулаларды қолдан. Жақсы, келістік, онда бастайық. Трапеция сабағы бізде 86 сабақтан басталады ау деймін, жерін қарап алайық. Трапеция тақырыбы кітабымызда 86 сабақтан бастайды екеміз. Онда мен белгенін сіздерге түсіндіріп жіберейін. Жақсы, көрініп тұрса, онда бірінші есебімізден бастайық па? Бірінші есеп деп жазып отырып, Алла бұйырса 10 есеп көріп кететін боламыз. Жақсы, бастайық.
Трапезиянын табандары 5 жана 15 дейди. Трапезиянын табандары канча экен? 5 жана 15. Ал диагоналдары 12 жана 16га тең болсо трапезиянын ауданы табыңыз дейди. Onda bastayık, bizge belgen birinci esepten bastayık, mine trapeziya belgen eken. Görünüzdür mü? Trapeziya belgen eken, kişkene yapıp yazayık, az simay kalım mümkün. Trapeziyen tabandarı 5 jene 15 depti. Tabandar. Jene diagonaldarı bizde belgen eken, sizlerge belgen yazıp berin. Diagonaldarı 12 jene 16 audan tap deydi. 12 jene 2 16. Diagonaldarga çeken 12 16 bizge audan tap deydi. Audan tabu formulasını yazmaya ketkem jaŋ özleriniz bilesizler jas mamandarımız bolsa da bölüngen h bizge a men b bar ma bar biraq bizge ne joq h joq osu h degen tabu kerek eken biz jaqsı onda osu h'ı taba bastayıq onda tabatın bolsaq birinci men sizlerge bulay tiginen tüsürüp körsetein tiginen tüsürek biyiktik boladı bul tiginen tüsürek tüsünüp kördiñizdir goy tiginen tüsüretin bolsaq bul jerde qancha boladı bizde 5 boladı. Мына жакты биз x деп алайык. Э, оң жакта мына караңыздарчы, мынау 5 болса, мынау x болса, мына жак канча? 15-тен 5 таламын. Оң калат. Оңдан мына x тасам, мына жакта 10 алынган x чыгады экен. Жаксы, бизге диагоналдары берилди. Биринчи а, b, c деп белгилеп алайын. Сиздерге түшүнүктүү болуу үчүн мына жерден бир тек бурч бурч пайда болду. Байкадыңыздар ма? Мен эп E nüktesi, E nüktesi de balatın bursaq, mın yerden bir tek buruş, üç buruş payda boldı. Baykadınızlar ama mın yerden jazatın bursaq, tek buruş, üç buruş payda boldı. Sizlerge tüsüntü boluşun, mine. A, S, Yip degen tek buruş, üç buruş payda boldı. A, S, Yip. A, S, Yip diyanın biz 12 de balayık. Onda bizde ne boladı? Bul jer 12 boladı. Bul jer H boladı. Al, A, F. 5'ke neni qosam? X'ti qosam. 5 qosulğan X de baluğa boladı eken. İkinci diagonalına faydalanayık. İkinci diagonalına faydalansak bu yerde tüsüntü koyup testere. İkinci diagonalın kısaltma olsak buna diagonalda alatırak bu formulanı kurup aldık koy endi. İkinci diagonalını alatın bolsak ikinci diagonal bulay tüsü. Sonra buna yerden de bir tek buruş tüş buruş payda boldu. Baykadınızlar mı? Mine. Men siz jatkan ikinci tek buruş tüş buruş payda boldu. Bul bizde D, E, B. Bul H. Turaktı H. Al bül jürç. 10 алынган x-ке 5-ти қоссак 15 алынган x болып чыгат экен. Ал бир жерде 16 экен. Ош жерден тик бурч 2 жоо куру аркылы аудан табу бийиктик табу болсак бола ма? Яғни булай эстек h квадрат қосылған 5 қосылған x-тин не болады? Квадраты тең 12-нин квадраты қанча болады? 144 болады экен. Келеси h квадратқа нені қосамыз? H квадратқа қосамыз бізде 15 алынған x-тин квадраты. Тең 16 квадрат 256 болады екен. Осы жерден h-ты тауып алатын болсақ, әке орнына қоямыз. Аудан дегеніміз бұл жерде 5 қосылған 15 бөлінген 2 көбейту h қана керек. Осы жерден тура h-ты тауып аламыз. Әріптестер түсінді ғой, h-ты қалай табатынымыз. Яғни, бұл жерден h-ып жіберейік, енді түсінікті деп есептейік. Бұл жерден h-ты табатын болсақ, бұл жерге дейін әкеп қойдық. H-ты табу Тәк, оң жағын оң жағынан алсақ болады, е? Ала салсаңыздар, сразу шығады екен. Бұл жерде түсінікті ашты, қане, көріп жүрейін. Әріптестер, бұл жерден S-ті табатын болсақ, бұл жерде 10, 20, 10 H. Енді мен сіздерге есептемей қойын, бұл ар жағы оңайырақ қой. Сразу оң астыңғы функцияны ашып, сүмін ассаңдар, X сразу шығып қалады бұл жерден. H бұл жерде бізде 10, H бізде бұл жерде шығады екен. 10 қазір 96 9.6 шығады екен. H бұл жерден есептесеңіздер 9.6 шығады. Онда S тең 10 көбейту 9.6 тең S тең 96 екен. Сонда бұл жүйені шығару бәрі әріптестерімізге оңай болады деп есептейік. Уақытын үнемдеу үшін осы жерден тоқтатайық. Онда келесі есепке өтейік. Бұл бізде бірінші есеп қалай жүйе құратындығымыз еді. Диагоналдары беріліпті. Тура осылай жүйе құру арқылы шығаратын боламыз. Жақсы, онда келесі екінші есепті көріп жіберейік әріптестер. Екінші есепте не берілген екен? ABCD трапезияның ады және BC табандарының қатынасы 4:3-ке қатынасындай. Трапезияның ауданы 70, ABC үш бұрышының ауданы табыңыз дейді. Бізге трапезия екінші есебімізде қояқ. Трапезия берілген екен. Бізге трапезия берілді. ABCD трапезия.
Bası bizge abısı trapeziyanın adının basığa katnası deydi. Adıkının basığa katnası ten 4'tün 3'ke katnasında edip berilgen eken. 4'tün 3'ke katnasında. Jäne de osı trapeziyanın audanı. Abısı'da trapeziyanın audanı bizde 70'ke ten bolsa, abısı 3 bürüşünün audanı nege ten deydi? Abısı 3 bürüşünün audanı nege ten deydi? Diagonal arkayı bölüp tuğun mine. Ос абысы 3 бұрышын ауданы неге тең дейді? Онда біз мынаны S1, S2 деп алайық. Трапезияның ауданы неге тең? Сол туралы тоқталып кетейін. А, Б десек. Бізге берілген түсінікті ғой, иә? Абысы трапезияның ауданы 70. А-ның бысқа қатынасы 4-тің 3-ке дейді. Онда 4-тің 3-ке дейтін болса, X термін алайық бұл жерде. Қанша X? 3 X. Мына жерде бізде А-ды қанша X? X қосатын болсақ, бұл жерде 4 X деп алады екеміз. Так 4 2 деп алайық. Енді бізге трапезияның несін тап дейді? Трапезия. Яғни ауданы осыдан пайдаланайық. Осы жерден пайдалан. Трапезияның ауданы не еді? А қосылған ба бөлінген 2 h. Яғни жазамыз 3 2 1 табаны. 3 2 қосылған 4 2 бөлінген 2 көбейту h. H дегеніміз мынау. Бізге табу керек абысы 3 бұрышының ауданы. Бұл бізде ненің ауданы? S1-дің ауданын тап деген сөз. Бұл бізде 70 деп берілді трапезияның ауданы. 2 кат 2 табанын параллель табан қосылған ашқа көбейттік. Осыны x аш тауып аламыз. 2-ге көбейтеміз. 7 2 аш болады. 3-ке 4 7 2 аш 2-ні көбейтсек 140. 2 ашымыз бізде 20 шығады екен. Енді мына S1 ауданын тауып алайық. Мына A сыды деген S1 ауданын тауып алайық. Мына аш. Мына S2 ауданын табайық. S2 ауданы қалай жазылады бізде? Үш бұрыштың ауданы 2-ден 1 табаны 4 2. Бұл қандай үш бұрышың ауданы S2 деп атқанын мен сіздерге түсіндіріп жүрейін. S2 деген тауып атқанымыз бізде A, S, D-ның ауданын S2 деп алдық. Сонда ол 2-ден 1 болады екен. 4, 2, және ненің көбейтіншісі? H-тың көбейтіншісі әріптестер көрініп тұр ғой. Соны екеу қысқаратын болса, A, S, D аудан, бізде A, S, D аудан 2, 2, H болады екен. 2, 2, H. X, H бізде қанша? 20, 20-ны қойсақ, асыды бізде 40 шығады екен. Ал бізде S1 аудан табу үшін. S1 аудан бізде неге тең? Жалпы абысыдының ауданынан алып саймыз S2-нің ауданы. Сонда S1 шығады екен, 70-ден алып саймыз. Асыды деген мына үш бұрыштың ауданын таптық қой, бұл 40 шықты. Мына жерде табу үшін бізге мына үш бұрыштың ауданын аламыз. Ол бізде 40 шықты. Алынған 40, сонда S1 деген ауданымыз 30 шығады екен. Әріптестер түсінікті ғой, иә? Не трапезияның есептері сәл кішкене күрделі болады, осы сияқты шығарады екен. Бұл бізде екінші есебіміз. Онда келесі үшінші есебімізге өтейік. Әріптестер дауысым естіліп тұр ғой, иә? Онда келесі есепке өтейік. Бізде үшінші есебімізде не берілді? Яғни бұл кітабымыздан ары жалғастыра бере. Көрдіңіздер ме? Бұл кітаптың деңгейі де кішкене сәл ауыр, орташа ауыр деңгейде жасалынған. Мен сіздерге енді орташа есептерін теріп көрсетейік. Онда келесі үшінші есебімізді бастайық. Үшінші есебіміз, үшінші есебімізде не берілген екен? МК ПТ трапезиясының табанындағы ең бұрышы 45 градус дейді. МК. Жазып алайық былай міне. М КПТ трапезиясының табандағы ең бұрышы 45 градус дейді. Мына жер бізде 45 градус. Бұрыш М 45 градус деп берілген екен. Берілгендерін жазып берейін. Бұрыш М 45 градус, МК 6, МК 6, МТ 10, КП бізде 4 деп берілген екен. КП тең 4 бас трапезия диагоналдарын квадраттарын қосындысын табыңыз дейді. Диагоналдарын квадраттарын қосындысын. Бізге тап дейді D1 квадрат қосылған D2-нің квадраты неге тең? Диагоналдарының квадраттарының қосындысын табыңыз деген екен. Онда диагоналдарын қосындысын тауып көріп қалай табамыз? Бірінші 45 градус деп берді. МК мәндерін жазып шығайық. МК қанша? 6. КФ қанша? 4. МТ қанша бізде? 10. Ал бізге D1 диагоналдарын табу керек екен. Онда былай мен тігінен түсірейінші, тігінен түсіретін болсам, диагонал 6, МК 6 түбірасында 2 деп берілді. Яй, 6 түбірасында 2 екен. Онда мына жер 6 түбірасында 2.
Al menejer tık bürç bürç baykadıñızdar ma? Men grafiğim sızganda sızbamızda kişkene katılıklar ya körübastar. Tura birden sızu kişkene awırraq. Bu jer 45 gradus bolatın bolsa bul jerde kança 45 gradus tık bürç bürç payda boldu ma? Payda boldu. Onda bul jerde tık bürç bürç bolsa onda bul jer 6 bolat, bul jerde 6 bolat. Nege 6 bolat bul jerde? Себе 45 45 экеу тең бүлүш бурш. 6 квадрат 36, 6 квадрат 36 72 ден 6 тубрасын 2 чыгады. Сол үчүн мына 45 болгондан 6 6 деп мынаны карап жазсам тубрасын 2 калтырында 6 6 деп түшүндү го я әріптестер. Онда мына жер жалпы МТ 10, 10 болса онда мына жер канча деген сөз? 4 деген сөз. Ал К КП да 4 болот болса онда мына сиз баскандай КТ деген сөз онда мына жерден кичкене булай сызып керек болот 90 кып мине. Т онда бул тик бурчту болуп чыккан болуп тур го 90 болуп тур. Себе ойлоңуз Мынау 6 болды. Мынау 6 болса, жалпы 10 болса, мына жер 4 болса, екеуі тең болу керек. Мынау 4, мынау ұзынырақ болмайды ғой ол. Мынау ұзынырақ 4, мынау қысырақ 4 деуге келмейді ғой. Мынау 4 болса, келесі де 4. Түсінді ме, әріптестер? Онда қандай трапеция шықты бізге? Сызбасын сызу барысында тік бұрышты трапеция шықты. Енді осы трапецияның диагоналдарын табайықшы. Енді диагоналдарын қалай табамыз? Бірінші осы екі трапецияны сразу мен сіздерге сызып көрсетейін. Екінші сызбамен жалмас үшін былай сызылған болып тұр ғой қазіргі міне. Мына жер 45 градус болып тұр. Енді диагонал табу үшін бір диагонал бізде мынау. Ал мынау 6 болса, мына жер 6 деп тұр ғой, міне таптық қой, мына жер 6. К е дей саяқшы, К е 6 болатын болса, мына жерде 6. 6. Мына жер МТ қанша? 10. 10 болатын болса, келесін табуға бола ма? Д1-дің квадратын табуға болады. Ол Д1-дің квадраты неге тең? 10-ның квадратын 6-ның квадратын қосамыз. 10-ның квадраты 100, қосылған 6-ның квадраты 36. Д1-дің квадраты 136 деп шығады екен. Енді екінші диагонал табамыз. Екі мына бірінші диагонал таптық қой былай. Екінші диагонал мен сіз айын тағы да жас мамандарымызға түсінікті болсын. Екінші осы трапеция болса, екінші диагонал осы болады. Ол үшін былай айтамыз. Тікті 90 түсірсе, мына жер 6 болды, мына жер 4 болды, биіктік 6 болды, міне. Мына жер 4 қой, сонда 6-ның квадратына 4-тің квадратын қосам. Диагонал 2-нің квадраты неге тең болады екен? Мына жерден де қарасаңдар шығып тұр әріптестер, міне. Жас мамандарымызға кішкене түсінікті болсын деп жатқаным ғой. Мына жерден диагонал 2 шығып тұр. Диагонал 2 қалай екен? 6-ның квадратына 4-тің квадратын қайтем. Қосам. Онда D2-нің квадраты 6-ның квадраты 36, 4-тің квадраты 16 қоссам, так. 46 54 шыға ма? 6-ның квадраты 36, 4-тің квадраты 16, 46 54. Я, енді екеуін қайтеміз. Қосады екеміз. Түсінді ма, мына жерде 10-ның квадраты 100, 6-ның квадраты 36, 136. Жақсы, онда бізде тағы бір тексеріп жіберейік. 6-ның квадраты 10-ның квадраты, иә. Екінші диагонал бұл жерде 10, 6-ның квадраты 36, 136 шықты. Екіншісінде 6-ның квадраты 36, 42. Мына жер қате кетті ғой, иә. Бұл жерде 30, 46, 52 деп шығады екен. Енді екен қосымшысы дейді. 136-ға қосамыз қанша? 52-ні қосамыз, сонда 188 деген біздің ізделінде жауап шығады екен. Яғай түсінді ма? 52, 52. Мен жаңа 56 деп кеттім ғой, 52 екен. Жақсы, бұл бізде үшінші есебіміз, әріптестер түсінді ма? Бұл енді трапеция сәл күрделі тақырып, барлығы қамтылып кетеді екен. Жақсы, онда келесі есебімізге өтейік. Бұл бізде 4-ші есебіміз болады екен. Жақсы, онда 4-ші есебімізді көріп жіберейік. Бірге. Егер трапецияның табандары 15 және 49, ал бұрыштарының бірі 60 градус болса, онда тең бүйірлі трапецияның периметрін есептеңіз дейді. Бастайық, онда тең бүйірлі трапеция екен. А, Б, С, Д тең бүйірлі трапеция берілген екен. Бізге табандары берілген екен. Не айтып жатыр сіздерге? Так, міне. Берілген та. Тең егер трапецияның табандары 15 және 49 десе, таппай қаламыз. 15 және 49 және тең бүйірлі деп берген екен. Және бір бұрыш, біреуі 60 градус болса дейді, онда мына жер 60 градус екен. О тең бүйірлі трапецияның периметрін есепте дейді. Периметрін қалай есептейміз? Периметрін есепте дейді. Тең бүйірлі десе оңай ғой. Периметрін қалай есептейміз? Тік түсірейік. Онда бұл жерде қанша болады? 15 болса, бұл жерде бізде 15. 49-дан 15-ті қайтеміз. Аламыз. 44-тен 15 алса қана 39, 34. 34 болатын болса, бұл жерде қаншадан болады? 17-ден болмай ма?
34 ya 17 17'den болады. Себеп 49-ны 15 саламыз, 2 бөлеміз, тең бөлу дегеннен кейін 2 та 3-ті де тең болады екен. Onda bu yerde kaç gradis bizde? Töbesi. Bu yerde 60 olsa töbesi 30 gradis. Bizde tegroma var. 30 gradisin karşısına jatkan hipotenuzanın jartısına teng. 30 gradisin karşısına jatkan kabırga hipotenuzanın jartısına teng degen sıyaqtı. 30 gradisin karşısına 17 jatır, o hipotenuzanın jartısına teng bolsa 34 boladı eken. 30 gradisin karşısına jatkan kabırga hipotenuzanın jartısına teng. Onda bu yerde 34. Jaqsı perimetrini tap deyik. Perimetrini tapasalamız. Perimetri nege teng? 34 қосылған 15 қосылған 34 қосылған 49 барлығын қосатын болсақ периметр шығады екен. Мына кітаптай әріптестер есептер жинағы кәдімгі әрбір тақырыпқа жақсылап тұрып жинаған есептер жинағы. Бұл жерде тек қана сұрақ-жауап, сұрақ-жауап қана бар. Жауабын енді тіке жаза салайық. Бұл жерде не шығады екен? 132 шығады екен есептеп көрсеңіздер болады. 34 34 72 болады. Оған 15 49 қосаңыздар жалпы 132 шығады деп тұр. 132. Аха, есептеп көресіздер. Жақсы, 132 шығады деп әріптестеріміз шығарып жетті. Бұл бізде 4-ші есеп. Енді келесі есепті талқылайық. Бұл бізде 5-ші есеп болады екен. Табандары 4 және мынжер тұр екен. Табандар 4 және 6 метр болатын трапезияның орта сызығы оны 2 фигураға бөледі. Осы фигуралардың қатынасын табыңыз дейді. Түсіндіңіздер ме? Трапезияны не деп атар? Трапезия мынандай. Трапезияның орта сызығы дейді. Орта сызығы деген түсінді ғой. Мынау 4 және мынау 6 екен. Трапезияның орта сызығы осыны 2 трапезияға бөледі дейді міне. Мынау орта сызық. Орта сызық қалай табу керек? 2 табанын қосып 2-ге бөлеміз, сонда орта сызық 5 шығады. 2-ге қосып орта сызық 5 шықты. Бұл арифметикалық ортаны қолданып жатырмыз. L деген еді ортасы. A қосылған бұл бөлінген 2. Яғни шықты. Бұл 5 болса енді осы бұлай айтып атыр. Орта сызық 2 неге бөледі дейді? 2 трапезияға бөледі. Осы 2 трапезияға бөлгендегі 2 трапезияның аудандарының қатынасын тап дейді. S1-дің S2-ге қатынасын тап дейді. Онда тауып берейік. Мына жерде ашты болатын болса ашты бұл неге бөліп кетіп жатыр? 2-ге бөліп жатыр. Аштың ұзындығын бұл жерде x десе мына жерде екіншісі де x болады. Өйткені орта сызық екеуі не бөледі? Тең қақ 2-ге бөледі. Байқадыңыздар ма? Ортасы тура 2-ге бөледі. Түсінді ғой, тура 2-ге бөледі екен. Онда бірінші трапезияның ауданы қандай? Бірінші трапезияның ауданына жерге жазайық. Бірінші трапезияны білесіздер. 4 қосылған 5 бөлінген 2 көбейту x, h деген x деп алдық. Екінші ауданда 5 қосылған екіншісі қанша еді? 6 деп берілген бұл жерде. 5 қосылған 6 бөлінген 2 көбейтіп x. H деп бөліп алдық қой, 2 x деп алдық. Екеуі қайтеді? Қысқарады. Бұл жерде 9 бөлінген 2, 11 бөлінген 2 болады екен. Сонда 9-дан 11, яғни 2 бөлген трапезияның аудандарының қатынасы 9-дан 11-ге қатынасы деп шығады екен. Әріптестер түсінді болып жатыр ғой. Е, орта сызығы 5. Аха, міне әріптестеріміз күштік керемет бірге есептеп жатырмыз. Жақсы, онда келесі есепке өтсек. Арасына теріп тұрып көре берейік. Келесі есепке өтейік. Санай алмай қалдым ба? Келесі есепке өтейік онда. Бұлай деп айтылған екен, келесі есепті бірге талқылайық. Тең бүйірлі трапезияға шеңбер сырттай сызылған трапезияның табандары 3 және 6-ға тең шеңбердің радиусын табыңыз дейді. Так, онда бастайық. Тең бүйірлі трапезияға шеңбер сырттай сызылған екен. Міне. Бізге не деді? Тең бүйірлі трапезия шеңберге, наоборот екен. Тең бүйірлі трапезия шеңберге сырттай сызылған дейді. Яғни тең бүйірлігі мына бізде тең бүйірлі трапезия деп алайық. Не, шеңберге тең бүйірлі трапезия сырттай сызылған дейді. Түсіндіңіздер ма? Екеуінің сөзін айырып тыңдап алайық. Қазір кәдімгі тең бүйірлі трапезияға тең бүйірлі трапезия шеңберге сырттай сызылған. Трапезияның табандары 3 және 6, шеңбердің радиусын табыңыз дейді. Табандар 3 және 6 шеңбердің радиусын табыңыз дейді. Енді қалай табамыз әріптестер? Ой қосып жіберіңіздер. Қалай табамыз?
Табандар 3 жана 6 деп берилди. Я, табандар кандай экен әріптестер? 3 жана 6 деп берилди. Я, бул 6-нчы эсеп деп әріптестер 6 деп белги коюп койук, 6-нчы эсеп экен. Жақсы, онда қалай табамыз? Бәріміз бірге ой қосып шығарайық. Бізде қандай қасиет бар? Тік төртбұрыштар туралы не айтып жүрбем? Мен комментарийге қарап отырмын. Тік төртбұрыштар туралы не айтылды? Тік төртбұрыштар туралы мынандай нәрсе айтылып еді. Егер шеңберге бір сырттай төртбұрыш сызылатын болса, келген бір төртбұрыш қарама қарсы қабырғаларын қосындысы қандай болады дедік, тең болады дедік. Мысалы алайық, А, Б, С дейтін болсақ, А қосылған С тең Б қосылған Д болған кезде де шеңбер сызылады деп айтқанбыз. Onda mına jer qabırğanı biz X deb olsaq, bu yerga borğan bu jer X teng bir deb aytdı qoy. Onda ne degen söz? Qarama qarşı qabırğaların qosıntısı sözləri teng boladı. X-ge X-ni qoysam qança boladı? 2 X. 3 qosılğan 6 deyim. Sonda X qança çıxadı eken? 4,5 çıxadı eken. Onda X-nin orına kəp 4,5-ni qoyğa bolama? Boladı. Sol boyunca hesabdep aladı eken biz. Qani bukul qasiyetler bir-birine qayt eken qoldanıp jatadı eken. Onda bu jerge ne yazayın? 4,5 deyik. Tigenin tüsürük. Tigenin tüsürük. Bursaq, bu yerde qança 3 boladı. Radius tap dedi qoy bizge 3. Onda 6'dan 3'ni qaytemiz. Alamız. Onda bu yerde 1,5, bu yerde 1,5 çıxadı eken. Tüsündü ma? 6'dan 3 aldım, 2 bölüm 1,5. Aşı tapsaq radius tapuğa bola ma? Boladı. Aşı kvadrat degen ne? Hipotenuzanın kvadratından katetin kvadratını alamız. 4,5'in kvadratı alınğan 4,5'in kvadratı. H kvadrat sonda bu yerin çıxadı eken 4,5 qosulğan 1,5 4,5 alınğan 1,5 qısqaça köpüt formulasımen H kvadrat bu yerin 6 çıxadı. Bu yerden 3 çıxadı eken. Sonda H 6 18 3 de burasında 2 eken. Bizge radius tap dedi. İşte salan çeŋberin radiusını aytaŋ. H bölüngen 2. H bölüngen 2. 3 de burasında 2 bölüngen 2 dep aladı eken biz. Jaqsı. Tüsündi qoy artistler ya bunu. Сразу шықты. Жақсы, онда келесі есептерге өтейік. Бұл 6-шы есеп болса, енді 7-шісі. Алла бұйырса, әр күні біз 10-15 есеп талқылап кетуді жоспарлап жатырмыз. Жақсы, әріптестер, онда келесіге. Аха, дұрыс, 4,5, 4,5 деп жазып жатыр екен әріптестеріміз. Онда келесі 7-шы есепке өтейік, сіздер де қарап отырыңыздар. Жақсы, 7-шы есебімізге өтейік. Енді онда оқып берейін. Бізге берілген екен, бұл жерде тең бүйірлі трапеция деген екен. Бізде қай сабақ? 87 сабақтың есебін шығарып жатыр екенбіз. Бізге бұлай берілген екен. Тең бүйірлі трапецияға іштей шеңбер сызылған. Оның бүйір қабырғалары бүйір қабырға жанасу нүктесінде 4 және 6 кесінділерге бөлінеді. Трапецияның ауданын табыңыз дейді. Тең бүйірлі трапецияға бізден не сызылыпты? Іштей шеңбер сызылыпты. Дәкорегонда іштей шеңбер сызылған екен. Байқадыңыздар ма? Іштей шеңбер сыздық. Осы іштей шеңбер сызғанда жанасу нүктесінен дейді. Көрдіңіздер ма? Жанасу нүктесінен міне, тең бүйірлі трапеция іштей шеңбер сызылған. Оның бүйір қабырғасы жанасу нүктесінен 4 және 6 кесіндіге бөледі. 4 және 9 кесінділерге бөледі дейді. 4 және тең болады бөледі. Трапецияның ауданын табыңыз дейді. Onda trapeziyanın avdan qalay tapamız? Bizge aytıp atır. Qarangızlar, mine jerde büyür qabırğası A, B, S deb alatın bolsaq, bul jerde qanday qatnasqa bölü eken? 9 jäne 4 degen qatnasqa bölet eken. Mına jaq 9, mına jaq 4. Büyür qabırğasını 4 jäne 9 kesindilerge bölet deydi. Jaqsı, endi avdanın osı trapeziyanın avdanı nege teng deydi? Avdanın qalay tapamız? Jaqsı, onda bastayıq. Бірінші бізде шеңберде мынандай қасиет болған, шеңбер туралы айтқан жоқпын. Алла бұйырса, келесі тақырыптарда шеңбер туралы айтатын боламыз. Естеріңізде болсын, шеңбер туралы, шеңбердің қасиеттері туралы және сонда толық айтып кететін боламыз. Қазірше мына нәрсені біле тұрайық. Бір сырттағы нүктеден, сыртта жатқан шеңбердің сыртында жатқан бір нүктеден екі жанама жүргізілетін болса, екі жанама жүргізілсе, онда жанасу нүктесінде осы екі кесінді өзара қандай болады? Осы екі кесінді өзара тең болады. Жас мамандарымызға тағы да ескердік. Егер кезіген нүктеден бір шеңберге екі жанама жүргізілетін болса, жанасу нүктесінде осы екеуі өзара тең болады екен. Жақсы түсінді болып жатыр ма, әріптестер? А, онда біз нені алуға болады? Яғни, онда есептеу бізге жеңіл болады. Жақсы, мына жер бізде 9 болса, мына жер жанама ма? Шеңберге екеуі тең болады. Не, мен сызып жатқан екеуі тең. Міне, байқадыңыздар ма?
Бул жерде 9 болот. Түшүндүңбү? Энди караңыздарчы, бул жер 4 болсо, анда бул жерде не болот? Мына жерде бизде 4 болот. Ал энди бизде тең бүйүрлү деп айтты го, бизде тең бүйүрлү деп айткандыктан, азыр бизге тең бүйүр деп берди го. Я тең бүйүрлү дегендиктен, анда мына жерде не болот? 4 болот. Бул жерде кандай болот? 4 болот. Жана бул жер 9 болот. Мына жерде не болот? 9 болот экен. Көрдүңүзбү? Экөө тең болот го. Жанама. Энди болду эсепти эсептей беребиз. Кайтадан бир трапециясы болсун аудан деди го. Калганын катышы жок го. Жакшы. А, Б, С, Т. Так, мына 9га 4 болсам 13. 4'ke 4 olsam kança? 8. 9'a 9 olsam bu taban 18, 13 degen çıkıp durken. Endi büyüklük tabı basak bol da ondan tabı beredi ekemiz. Mına jer 8. Tüsüntü oy 9 jane 4'ke 8'ge bölüyordu eken. Mı jerde kança bolar? 8'ge bölse bul 18'den 8'i kaytemiz. Alamız. 18'den 8 alsak bul jerde ne çıkadı? 18'den 8 alsak 10. 10 deki bölsek 5 jane 5 çıkadı eken. Aşı tavuğa bol ama. Aşı tavayık şimdi. Na jerine aşı tavuğa bolad. Bir çiz asılayık. Aşı kvadrat degemiz 13'ün kvadratına 5'ün kvadratına alğan katın. Sonda aşı bize 12 çıkart eken. Ha? Trapeziyan qaudan tavayık. Qaudan degenimiz A kosulgan B bölüngen 2 aşı dep alamız. Trapeziyan tabandarını tavıp koyğamız 8. Kosulgan 18 tabanı. Bölümünde 2 aşı degenimiz 12. Tura o şerden eseptey salamız. 18'e 8 olsa kança bolat? 26 eke bölsek 13 köbeyti 12 eken. Yani 13 bin 12'ni köbeyte salıngızlar. Ya doğrusu arttestler maladis 13 12 köbeyt beriñizler kança çıkat eken. 156 dep jazıplayın. Men jene kitaptagı jawabına karap 156 çıkadı. Jaksı tüsünktü bolup jatır mı arttestler? Bul neşinçi esep? Bizde 7-nji esebimiz eken. Onda kelesi esep. O 156 maladis 156 aha. Onda kelesi esep köteyik. Жақсы 156 жауап беріп тесте дұрыс дұрыс 156 екен. Келесі есепке өтейік онда. Орта сызығы 6-ға тең трапецияға сырттай шеңбер сызылған. Бүйір қабырғасының шеттерінен жүргізілген шеңбер радиустар арасындағы бұрыш 120 градусқа тең. Трапецияның ауданын табыңыз деген екен. Я табайық. Бірінші трапецияның орта сызығы беріпті. Бізге қандай трапеция екен? Міндерді орта сызығы 6 болатын трапецияға дейді. Орта сызығы 6 болатын трапецияға шеңбер сырттай сызылған дейді. Трапеция сызбайық. Сырттай шеңбер сызылған дейді. Әріптестер түсінсек болды, осылай істе салайық, сіздерге түсінді. Міне, бізге бұрын орта сызығы 6-ға тең трапецияға сырттай шеңбер сызылған. Орта сызығы бұл жерде 6 екен. Осыған сырттай шеңбер сызылған дейді. Сырттай шеңбер сызылған. Бүйір қабырғаларының шеттерінен жүргізген, бүйір қабырғаның шеттерінен жүргізген шеңбердің радиустарының арасындағы бұрыш 120 градус дейді. Яғни мына жердегі бұрыш бізде 120 градус дейді. Мына жердегі бұрыш 120 градус депті. Түсінді ғой әріптестер, иә? Радиустардың арасындағы бұрыш 120 градус. Бізге табыңыз дейді. Трапецияның ауданы, трапецияның ауданын табыңыз дейді. Осы трапецияның ауданын берсе табамыз. Қалай табамыз? Сұрақ. Енді кішкене мәселелерді тағы да қозғап кетейін. Бізге берген түсінді ма? Трапецияға шеңбер сырттай сызылған екен. Және шеңбердің бүйір жақ төбелері 120 градуспен көрінеді дейді. Онда осыдан табады екеміз. Трапеция формулаларында жақсылап қарап алыңыздар. Түсінікті болды. Онда келесіне өтсек бола ма? Есеп шығара берсек. Жақсы, онда былай істейміз. Шеңберде тағы бір қасиет бар. Сіздерге естеріңізге сала кетейікші. Мына жерде шеңберде егер де бұл қандай трапеция сызылады екен? Бағана мен сіздерге шеңбердің қасиетін айтып кеттім. Тең бүйірлі трапеция ғана болса, шеңберге іштей трапеция сызуға болады деп айтқан. Онда мынау міндетті түрде тең бүйірлі. Кестік па? Жақсы, енді мына жерден былай үзік сызықпен жүргізейінші. Үзік сызықпен сізсем, мынандай қасиеті бар шеңберде. Центрмен есептелген бұрыш мынаның несі болады? Жартысы болады деген әріптестер білесіздер. Альфа
alfa bölünge 2 boladı. Eserinizge tüsau değil mi? Yani centerdeki buruş, mına jerdeki buruş nesi boladı? Ya centerdeki buruşun jartısı boladı degen kasiyet bar. Onda bul jer 120 bolsa, bul center men eseptep tursa 120 bolsa, bul jer kança gradus? 60 gradus boladı. Kelisesizler, mına jer 120 bolsa 60. Bütkön bu jerde alfa bolsa, bul jer alfa bölüngen 2. Ya teng büyülü alfa bölüngen 2 boladı eken. Endi tüsünktü deb eseptedik. Енді тең бүйірлі трапезияда тағы бір айтып кететін нәрсе, тең бүйірлі трапезияда орта сызық мына жердегі кесінді А, Б, С-ді деп алатын болсақ, мына жердегі Е деген Д, Е деп алайықшы, мына жерде Д, Е деген кесіндіні көрдіңіздер ме? Д, Е деген кесінді орта сызығы болып есептеліне береді. Естеріңізде болсын, тең бүйірлі де мына Д, Е деген кесі, мына екеуі тең бүйірлі болса болды. Бір биіктік жоны мына жердегі Д, Е деген тұрған міне, Д, Е деген. Бұл ел деген орта сызық болып есептеліне береді екен. Онда мына жерден байтық бұрыш бұрыш сызсам, мынау биіктік, мынау не болады? Орта сызығы болады. Яғни А, Б, С, Д деп аламыз. Мына жерде Е нүктесі деп алайын. Д, Е деген не болады? Ел деген орта сызығы болады. Д, Е деген орта сызық. Түсіндіңіздер ме? Мен мына жерін түсіндіріп кеттім. Бұл бүкіл трапезияда емес, тең бүйірлі трапезияда. Тең бүйірлі трапезияда мына Д, Е орта сызық болып есептелінеді. Жақсы. Onda mina yerden bir tek burç üç burç payda boldu. Tek burç üç pay qalğan çıxarsa mina yerden bulay tek burç üç burç asına sayıqdı. Mina yerge bulay tek burç üç burç payda boldu. Sizlere göründü mü? Ya tek burç üç burç payda bolıp tur. Mina yerde B E degen bizde büyüktük. El degen mina yerde ol ortasızık. Al bizge berilgen yer 120 gradus dep berildi. 60 gradus dedi. Tüsündü ba erteşler berilgeni? Бұл жерде 60 градус деп беріп тұр, бізге ауданы сұрады. Орта сызығы бізге берілген. Орта сызығы 6 деп берілген. Орта сызығы онда мына жерде қанша? 6 екен. Орта сызығы сіздерге көрініп тұр ма? Орта сызығы 6 деп берілген екен. Я орта сызығы 6 деген екен, енді ашық тауып ала аламыз ба? Аламыз. Ашықты қалай табамыз? Тангенс 60 градуспен тапсақ болады екен. Яғни мына жерден бастайық. Тангенс 60 градус бізде қарсы жатқан аштың елге қатынасы. Тангенс 60 градусының мәні қанша бізде? Тангенс 60 градусының мәні түп арасында 3-тен аш бөлінген ел. Сонда бөлді ай ел дегеніміз 6-ға тең ғой. Аш дегеніміз 6 түп арасында 3 шығады екен. Аудан бізде ел ашқа ортасызықпен тең. Ел дегеніміз бізде бар 6. H дегеніміз 6 түп арасында 3, сонда аудан дегеніміз 36 түп арасында 3 деген біздің ізденімізде жауабымыз шығады екен. Бұл есепте сіздерге түсінікті деп есептеймін. Бұл нешінші есеп әріптестер бізде? Бұл нешінші есеп болды? 8-ші есеп болды ма? Жақсы әріптестер, онда келесі есепке өтейік. Келесі есепте я 6 түп арасында 3. Молодец әріптестеріміз, қалай бірге шығарып жатырмыз, қандай керемет, алла разы болсын. Жақсы, онда келесі есептерге өтейік. Я 8-ші есеп дейді. Енді онда 9-ші есепке өтейік. 9-ші есеп қандай екен? Бірақ сәл кішкене уақыт кетіп жатыр, күрделі есептер болғандықтан кішкене уақытымызды алады екен. Жақсы, онда келесі есебімізді оқи берейік. Трапезияның табандары 2 және 4. Ал бүйір қабырғалары 2. Бүйір қабырғалары 2. Трапезияның диагоналдарының ұзындығын табыңыз дейді. Яғни трапезияның табандары 2 және 4 дейді. Бұлай трапезия екен. 2 және 4 бүйір қабырғалары 2-ге тең дейді. Диагоналының ұзындығын табыңыз дейді. Болды, бұл енді жеңіл есеп екен. Е, диагоналының ұзындығын тап десе, тік-тік-тік түсіре салайық. Бұл жерде неше болады? 2 болады. 4-тен 4'ten 2'ni alsak, bu yerde 2 kalatta, bu yerde 1, 1 boladı eken. Kelisesizler ko, mı direk? Jaqsa, diagonal degenimiz mınau. Sonda bu biyiklik tabu kerek, biz biyiklik tabu üçin bulay istep alayıqşı, birinci biyiklik. 2'nin kvadratından 1'nin kvadratını qaytamız, alamız. Sonda bu yerde biyiklik tüp arasının 3 çıkadı eken. 2'nin kvadratı 4'ten 1'de alsak, tüp arasının 3. Endi teng büyük trapezi qaytasız bolayıq, jasmamızlar janıp qalmas üçin. Bu yerde 2 dep berildi, biyiklik qancha bizde? Tüp arasında 3 dep berildi. Мына жер бізде диагонал болады. Мына жер бізде 1 деді, мына жер жалпы бізде 4 деді. 4-тен 1-ді алатын болсақ, бұл жерде 3 диагоналын табуға бола ма? Яғни осы жерден байтанып диагоналын табайық. Диагоналдың квадраты тең болады. 3-тің квадратына түп арасын 3-тің квадратына қосамыз. 3-тің квадраты қанша? 9. Түп арасын 3-тің квадратынан 3 шығады. Д
квадрат тең 12, т тегеніміз 2, т бұрасын 3 деген диагоналдың ұзындығы шығады 2-ін. Жақсы, бұл әріптестер енді арасында бір кішкене жеңіл есеп екен. 9-ын чесеміз кетті, онда келесі 10-ын чесемізді талқылайық. Бұйырса бір 15 есепке дейін апарып қалармыз, Алла бұйырса. Жақсы, енді 10-ын чесемді. Мен де жоспар бойынша жүруге тырысам, бүгін бір 10-15 есепті көреміз деп жоспарлағанбыз. Бұйырса, келесі есепті талқылайық. Жақсы, енді келесі есебіміз. Оның бүйір қабырғасы 12 және 13-ке тең. Ал табандардың қатынасы 4-тен 9-ға тең болады. Тең қатынаста болатын тік бұрышты трапецияның ауданын есептеңіз дейді. Тік бұрышты трапеция берілген екен. Трапецияның үш түрі болса, кезген тең бүйірлі тік бұрышты трапеция деп берілген екен. Табандардың қатынасы бізге не деп берген екен? Ал бүйір қабырғалар 12 және 13 дейді. 12 және 13. Ал табандардың қатынасы 4-тен 9-ға қатынасы дейді. 4x'ten 9x'ге қатынасы деп алады екенбіз. Жақсы, онда осы жерден бізге несін тап дейді? Ауданын табу керек екен. Трапецияның ауданын тап дейді. Аудан табу үшін h деген өзі бар ғой. h деген өзі де 12 деп тұр емін, тік бұрыш дегендіктен. Онда тігінен түсіре салайық. Тігінен түсірсек, бұл жерде қанша болады? 4x болады, бұл жерде 12 болады. 9x'ten 4x алсам, бұл жерде не? 5x болады екен. X тауып алсам, табандар шығады. 13'ün kvadratından alamın 12'nin kvadratı ne? Sonra 5x'in kvadratı olad, 25x kvadrat. X teng bul jerden 1 çıkadı eken. Endi onda taban tabam, A tabanı bizde 4x. X degenimiz 1'ge teng bolsa 4. B tabanı bizde 9x. X degenimiz nege teng 1'ge teng bolsa 9. Sonra trapeziyan A'dan tap deydi, A'dan nege teng? A kosulgan bo bölüngen 2h eken oruna koya salayık. 4 қосылған 9 бөлінген 2 көбейтіп h деген 12. Енді есептей саласыздар ғой, бұл есеп жеңіл екен. Онда келесі есеп көтейік әріптестер. Түсінікті болып жатса, онда келесі есебіміз қалай болады екен. Трапеция туралы толық мәліметтер айтып кеттік. Бұл 10 есебіміз. Енді 11, 12 есеп болмағанда 12 есеп көрейік әріптестер, уақытқа байланысты. Так, енді 11-ші есебіміз. Қандай есептер талқыласақ болады екен, қарайық. Тең бүйірлі трапеция. Трапеция 8 тұбырасында 3 диагоналы төменде табанымен 30 градус бұрыш жасай, трапецияның ортасызығы неге тең дейді? Мынау бір жақсы есеп екен. Тең бүйірлі трапеция екен әріптестер. Мынау тең бүйірлі трапеция, көрдіңіздер ма? Тең бүйірлі трапецияның диагоналдары 8 тұбырасында 3-ке тең дейді. Диагонал неге тең? 8 тұбырасында 3-ке тең. Осы диагонал табанымен 30 градус бұрыш жасайтын болса, ортасызығын тап дейді. 90 түсірсек, ортасызығы А, Б, С да. Ортасы Е нүктесі түссек, бізде бағана не деп айттық? Д Е не деп айттым? Д Е ні осы ортасызығы деп ала берсек болады деп айтқанмын. Естеріңізде бар ма? Осы ортасызығын табыңыз деген екен. Я, 78 шығады депті алдыңғы есепте. Тәк алдыңғы есеп. Я 78 шығады әріптестер. Дұрыс, 78 шығады әріптестер. Мен аяғын есептемей кеттім, әріптестеріміз есептеп жіберіпті. Молодец. Енді осы D E деген ортасызық болып қалады. Мен жаңа айтып кеткен тең бүйірлі трапецияда былай жүргізілетін болсақ, онда мына жердегі бізде ортасызық болып есептелінеді деген. Сонда D E ортасызық. Бізге ортасызығын табыңыз деген екен. Онда ортасызық қалай табамыз? Қандай бұрышпен табамыз? Косинуспен таба салайық. Косинус 30 градус бізде. Так, косинус 30 градус. Іргелес жатқан елдің неге гипотензаға қатынасы деп аламыз? 8 тұбырасын 3. Бұл жерде 2 тұбырасында 3 көбейту 8 тұбырасында 3 тең ел болып шығады екен. Сөгізді ел тең бұл жерден қысқарады 12 шығады ғой деймін. Ортасызығы 12 деген жауапты алады екен біз. О, қандай керемет болды. Аллаға шүкір. Жақсы, онда келесі 12-ші есебімізді көрейік. Жақсы, әріптестер 12 шығады. Я, дұрыс, 12 болады әріптестер. Онда келесі 12-ші есебімізді көрейік. Сонымен бүгінгі 12 есеп жеткілікті бола ма әріптестер? Бүгін формула көрдік, 12 есеп жеткілікті болып қалар. Келесі бір есебімізді жақсылап тұрып бір жалқылап жіберейік. Тең бүйірлі трапецияға іштей сызылған шеңбердің центрінен бастап жоғарғы табанының төбесіне дейінгі қашықтық 15 және төменгі табанның төбесіне дейінгі қашықтық 20-ға тең. Осы трапецияның ауданын табыңыз дейді. Енді қараңыздар, тең бүйірлі трапецияға іштей сызылған шеңбер дейді.
Тең бүйірлі трапезияға іштей шеңбер сызыпты міне. Тең бүйірлі трапезияға іштей шеңбер сыздық. Байқадыңыздар ма? Тең бүйірлі трапезияға іштей шеңбер сызылды дейді. Шеңбердің жоғы, шеңбер не не? Шеңберден бастап, шеңбер центрінен бастап, жоғарғы табанына дейін. Жоғарғы табанына дейін дейді. Шеңбер центрінен бастап. Шеңбердің центріне бастап, жоғарғы табанның төбесіне дейін. Төбесіне дейін міндер 15 депті. Мына жақ төбесіне дейін бізде 20 депті. 20 деп берілген екен. Осы трапезияның ауданын табыңыз дейді. Ауданын қалай табамыз? Әріптестер, осы есепті бәріміз бірге талқылап жіберейік. Я, біз осы сабақтарды Алла бұйырса, сабақ сақталама деп әріптестеріміз сұрап жатыр. Сабақты сақтаймын Алла бұйырса, сақталғанда бұл тіке эфирде тіке қазір сақталмайды. Ертеңге Алла бұйырса қайтадан жүктеп қоямыз. Себебі бізде қазір компьютерге сақтап жатырмыз. Қайтадан Instagram'ға бұйырса жүктеп қоямыз. Бізде жаңа программа орнатқандығымыз себепті жаңа программамыз бізде. Жаңа камера, жаңа программа орнатқандықтан тікелей Instagram'ға сақтай алмайды. Бірінші компьютерге сақтаймыз. Одан барып Instagram'ға жүктеу керек екен. Иә, әріптестер, 90 градус болады. О, міне қандай керемет. Бағана бір қасиет айтып кеткенбіз. Тең трапезияға іштей шеңбер сатын болса не деп айттық? Яғни центр немен көрінеді? 90 градуспен көрінеді. О, міне қандай керемет. 90 градуспен көрінеді деп айттық. Жақсы, онда есепте бастайық. Ал мына жерде қандай үшбұрыш пайда болды? Тік бұрышты үшбұрыш пайда болды. Бізде бағана қасиет айтып кеткенбіз. Егер трапезияға іштей шеңбер сатын болсақ, центрмен есептегенде бүйір жағы қанша градуспен? 90 градуспен көрінеді деп айтқанбыз. Әріптестер, молодец, 90 қабырғамен көрінеді екен. Енді тағы әріптестеріміз жазып жатыр екен, молодец, міне 15-тің квадратына 25-тің квадратын қосып шығарсақ, бұл жерде бүйір қабырғасы 25 болады дейді. О, керемет. Енді мына жерін біз радиус тауып алайықшы. Радиус 90 градус жасайды. Жанамамен радиус қанша? 90 жасаушы еді ғой. Онда мына жерін мен тік бұрыш үшбұрыш сызып алайын. Мынандай тік бұрыш үшбұрыш сызылды. Бұл бізде 15 болды, бұл жер 20 болды, мына жер 90 болды. Ал бізде мына биіктік табсақ, бұл радиус болады, иә? Іштейсің міне радиус. Радиус болады. Бұл жер 25, аудан бойынша тауып алайықшы. Аудан дегеніміз, аудан неге тең еді бізде? 2-ден 1 с ашысы немесе 2-ден 1 абы деген катет деп айтқанбыз. Екеуін қысқартайық. С дегенімізде 25. Аш дегеніміз r. Кішкентай іште r санының радиус. Абы дегеніміз 15 көбейту 20. Иә? 15 көбейту 20. Сонда радиусымыз бізде шығады екен. 15 көбейту 20 бөлінген 25. Сонда радиусымыз бізде 12 шығады дейм, иә? Үлкен үш қысқарады, мына 4 қалады. 12 екен. Радиус 12 болса биіктік қанша болады? Биіктік дегеніміз 2 радиус. Онда биіктік дегеніміз 12-ні 2-ге көбейтсек 24 шығады екен. Енді мына жерде бізде 25. Тағы бір қасиет бар, иә, әріптестер, сіздер білесіздер тағы бір қасиет. Егер іштей шеңбер сатын болса қарама қарсы қабырғаларын қосындысы қандай болады? Өзара тең. Бағана айтайық, қабысы Д десе қандай қасиеті бар? А қосылған С тең болады екен, Б қосылған Д деген қасиет бар. Білесіздер ғой, тура осындай қасиет бар. Тура осы қасиетті қолданайық. Онда біз екі қабырғасын білеміз бе? Білмейміз. А және Б деп алайық. Сонда А қосылған Б неге тең болады екен? А қарама қарсы қабырғаларын қосындысына тең болады. 25-ке 25-ті қайтем. Қосам. А мен бұның қосындысы 25-тен 25-тің қосындысына тең болады. 50 екен. Енді аудан табу керек. Аудан дегеніміз 2-ден аудан дегеніміз А қосылған Б бөлінген 2 H. Яғни 50, бұл екеуінің қосындысы 50 деп жаздық. 50 бөлінген 2 көбейту 24. Сонда 600 деген біздің ізделініп жауабымыз шықты. Әріптестер, түсінікті болды ма? Әріптестер, бүгінгі сабағымыз қалай болып жатыр? Трапезия туралы біраз мәліметтерді айтып кеттік деп есептейік. Сіздерге кішкентай болса да пайдасы дейді деп есептейін. Алла бұйырса тікелей эфирді Instagram парақшасына жүктейміз. Осы бір апта бойы біз Instagram парақшасына мына жаңа тікелей эфирімізді жүктей алмадық. Енді Алла бұйырса келесі аптадан бастап соны қайтадан, келесі ертеңнен бастап қайтадан жүктеп қоямыз ақырындап. Сіздер біртіндеп артынан көре алмай қалған әріптестеріміз көрсеңіздер болады. Бірақ мен сіздерге бас сайын айтайын, тікелей эфирде көрген нәрсе ең жақсы нәрсе. Бір жерден бірге талқылаймыз. Қаншалаған әріптестеріміз, молодец, бірге талқыладық та қаншалаған күшті-күшті.
Bizim kürsüde tuğra oğuzla ötüledi erkesi. Budan da jaksı ötüledi. Men sizlerge bu kitabın arasından terp-terp kana körsetip jahtırımın. Bu bizim kürsüdün kitabı. Bu öte jaksı jasalanan. Bu kitabların içinde şıkarı jol jok erkesler. Bu da esepter zilan. Öte jaksı inaktılan. Trapeziyaga bölök, şıpırışka bölök, şenberge bölök. Her bir tap konus silindir. Her bir evine kadın bide 70-80-100 esepten zinaktılan esepter zinağı. Bizde hazırgı talqılap jatqan kitaplarımız osu kürspen ötestir. Qualitesine dayındalsanızlar da osu kitapen dayındalığa oladı. Jäne de ұлттық бірыңғай тестке оқушыларыңыз да осы кітаппен дайындай берулеріңізге болады. Не формада кітапты бірге алып жүреді, жатта береді, барлығын бірге қолдануға болады. Біздің курс туралы тағы да ақпарат алғыларыңыз келетін болса, жекеге жазыңыздар, Instagram-ға жазыңыздар, телефон нөміріңізді қалдырыңыздар. Әріптестер, бүгінгі сабақ қалай болды, түсінікті болды ма? Сіз ізденбесеңіз ешқашан ештеңе өзгермейді. Сол себепті әріптестерге айтар едім, балаларымызды ертеңгі оқытып жатқан күшті болу үшін өзіміз іздену керекпіз. Мен өзім ізденбей тұрып, балаға ешқашан ізден деп айтпаймыз. Себебі не үшін? Мен ізденбесем, балаға ізден деп қалай айтуға болады? Өзің істемеген нәрсені біреуге істе деу өте қиын. Сол үшін біз де іздену үстіндеміз әріптестер. Мен де білмейтінім, білген 1-9 болғанмен білмейтінім 99. Мен де іздену үстіндеміз. Бізбен бірге ізденем, үлкен нәтижеге жетем дейтін әріптестер болса, жекемізге жазсаңыздар болады. Рахмет, рахмет, Алла разы болсын деп жатыр әріптестеріміз. Рахмет. Алла разы болса, басқа ештеңеден керек емес. Байқайсыздар ғой. Жақсы, сіздерге де рахмет тікелей эфирге қатыстағандарыңызға. Жеке сұрақтарыңыз болса, жеке біздің Instagram парақшаларымызға, WhatsApp группаларымызға жекеге жаза берсеңіздер болады. Жақсы, келесі сабаққа жолыққанша сау сәлемет болыңыздар, әріптестер. Сәттілік сіздерге, жақсы, сау болыңыздар. Әріптестер, WhatsApp-қа қосылу үшін жекеме жазып қойыңыздар. Мен WhatsApp-қа да бұйырса қосып қоямын, жарай ма? Жекеге жазып қойсаңыздар болады. WhatsApp группамызға қосып қоямын. Жақсы, сау болыңыздар. Ертеңге Алла бұйырса, шеңбер тақырыбын қозғап кетсек бұйырса, шеңбер тақырыбын. Жақсы, сау болыңыздар. Жеке сұрақтарыңызды біздің жеке WhatsApp-қа жаза беріңіздер. Instagram-ға телефон нөміріңізді қалдырып жаза берсеңіздер де болады. Келесі сабаққа көріскенше сау сәлемет болыңыздар.